Жылыжайда көкөніспен бірге балықты да өсіруге болады. Енді мұндай заманауи технология Қазақстанда да енгізілмекші. Оңтүстік кореялық компания осы жобаға 2,5 миллион доллардай инвестиция салуға дайын. Ерекше жылыжай туралы Оңтүстік Кореядағы тілшіміз Владислав Цойдың бейнематериалы. Бұл ерекше жылыжай. Осында тек көкөніс пен жеміс-жидек қана емес, балық өсіруге болады. Ал өсімдікті суару үшін жерасты аквариумының сүзгіден өткен су түрі қолданылады. Осылайша өнертапқыштар елді экологиялық таза өнімен қамтамасыз етіп отыр. Сыртынан да ішінде де бұл қарапайым жылыжай. Осында салат жапырақтары және басқа да көкөністер өсіріледі. Ерекшелігі суару технологиясында. Топырақтың үстіңгі қабатының астында балықты өсіруге арналған су қоймасы бар. Биосүзгіш суды қоқыс және аммонийден тазартады. Сосын қоректік заттарға бай су мен өсімдіктер суарылады. Әрі қарай пайдаланған тіршілік көзі балықтарға келеді. Осылай су айналып жүреді. Су температурасын, топырақ ылғалдылығын, көмір қышқыл газ деңгейін және басқа да параметрлерін компьютер бақылайды. Ең маңызы өсімдік тамырлары жылы жерде болу керек. Сондықтан қыста қазақстандық жылыжайларда жылу жабдықтары ерекше назарда болады. Осындай нысананың құрылысы Жамбыл облысы Қордай ауылында басталды. Егер жоба сәтті жүзеге асса, мұндай кешендер еліміздің басқа аймақтарда да пайда болады. Қазақстан нарығы біз үшін өте тартымды. Сондықтан өз технологияларымызды енгізуге дайынбыз. Жылыжайлар құрылысы біткеннен кейін жергілікті мамандарды оқытуды және техникалық көмек көрсетуді жоспарлап отырмыз. Ал көкөніске сұраныс өссе, жылыжайлар санын көбейтеміз. Осындай технология арқылы 400 тонна көкөніс және жылан балық пен бекіре секілді 40 тонна балық өсіруге болады. Қазақстан алғашқы өнімді келесі жылдың 1-ші 90-ында алуды көздеп отыр. Балық пен көкөністі Ресей мен Орталық Азия елдеріне экспорттау жоспары бар. Владислав Цой, Ольга Лян, Хабар 24, Оңтүстік Корея.